Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып ғарышкер болғым келеді. Хочу стать космонавтом. Жаңа сөздер, новые слова. Напиши в словарь и выучи. Ғарышкер, космонавт, ғарыш, космос, алыс, далекий, жақын, близкий, айлақ, космодром. Жұмбақты шеш, отгадай загадку. Күміс қанат сұңқары көкке еркін сүңгиді. Бұлттан да тым әрі кеткен жанды кім дейді? Жауабы, балалар, ғарышкер, космонавт. Менімен бірге оқы. Прочитай вместе со мной. Ғарыш кеме, ғарыш айлақ, ғарыш. Екінші тапсырма: сөйлемді толықтырып жаз. Дополни предложение. Керекті сөздер, нужные слова. Ғарыш, ғарыш кеме, ғарыш айлақ, ғарышкер. Ғарышкер ғарыш кемеге отырды. Ғарыш кеме ғарыш айлағынан ұшты. Ғарыш әлемі сондай ғажап. Жүр, Байқоңырға барайық. Онда әлемге танымал ғарыш айлағы бар. Үшінші тапсырма: мәтінді тыңда, оқы. Балалар өскенде кім болуды армандайды? Прочитай текст и узнай, кем хотят стать ребята. Бақыт, Қуаныш, Айсана, өскенде кім болғыларың келеді? Айсана: мен өскенде ғарышкер болғым келеді. Алыс жақын ғаламшарларды ғарыш кемемен аралағым келеді. Қуаныш: ал мен астроном болғым келеді. Жұлдыздар әлемін терең білгім келеді. Бақыт: иә, армандарың орындалсын. Мен де өскенде ғарышкер болғым келеді. Үнемі түсімде ғарыш айлағынан кемемен ғарышқа ұшып бара жатамын. Бақыт: Қуаныш, Айсана, кем вы хотите стать, когда вырастете? Айсана: я хочу стать космонавтом. Я хочу путешествовать по планетам в космосе. Қуаныш: а я хочу стать астрономом. Хочу изучать звезды. Бақыт: да, пусть ваши мечты сбудутся. Я тоже хочу стать космонавтом. Постоянно во сне вижу, как улетаю в космос с космодрома. Төртінші тапсырма: Бақыт, Айсана, Қуаныштардың рөлдерін бөліп алып ойнаңдар. Разделите по ролям и прочитайте диалог. Бесінші тапсырма: берілген сөздермен сөз тіркесін жаса, сөйлем құра. Составь словосочетание. Ғарыш денесі, ғарыш әлемі, алыс жер, жақын жер, ғажайып жер, ғажайып әлем, жақын ел. Алтыншы тапсырма: балалардың арманы туралы жаз. Открой скобки и напиши про их мечты. Мен ғарыш кемемен ұшқым келеді. Мен ғарыш әлемін аралағым келеді. Мен алыс ғарышты бақылағым келеді. Мен ғажайып ғарыш әлемі туралы жазғым келеді. Мен алыс және жақын елдерді ұшақпен аралағым келеді. Ғажайып елдерде суретке түскім келеді. На этом мы закончили урок. Подпишись на канал, чтобы не пропустить урок. Спасибо за внимание. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.